Армыстар, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар студияда Дінмұхамед Оралхан. Бүгінгі жаңалықтан көретіндеріңіз. Облыс орталығында 4 мектепте оқу үш ауысымды жүргізілуде. Бұл мәселені шешу амалдарын нұротандықтар сөз етті. Құрт ауруына шалдыққандарды жеделдетіп емдеу мүмкіндігі туды. Солтүстік қазақстандық дәрігерлер туберкулезге қарсы ем-домды нидерландылық дәрі-дәрмекті қолданбақшы. Жұмысшы кентінде үлкен той. Мұндай арзан өнімдер сауданалатын дүкен қойма жұмысын бастады. Биыл облыс орталығында бұрын-соңды болмаған ауқымды құрылыс жұмыстары жүріп жатыр. Осыған байланысты жергілікті кәсіпорындарға тапсырыстар көптеп түсуде. Мәселен, Достар Нью серіктестігінің өнімдеріне сұраныс 1,5 есеге ұлғайып, өндіріс қуаттылығы 2 есеге артыпты. Аталмыш кәсіпорын металл құрылымдарын және бетон араластырғыштарды өндірумен айналысады. Биыл Достар Нью компаниясына 10 жыл толды. Осы мерзім аралығында серіктестік 30-дан астам аталымдағы өнім түрін шығаруды меңгеріпті. Жүк көтергіш крандардың түр түрін құрастырады. Оларға арнап жылы кабиналар жасайды. Кранға елімізде сұраныс жоғары. Сапалық көзінде тұрсамыз, өткені қалған ғимараттарына барады. Тек қана солтүстік Қазақстанда емес, Қарағанды, Жезқазған, қазақ мұстарға кетеді. Қазіргі таңда Достар Нью серіктестігінде 70 адам еңбектенеді. 20-сы қатарға жазда қосылған. Еңбеккерлердің жалақысы 100 мың теңгенің маңайында. Бүгінде жұмысшылар құрылыс компанияларының тапсырысын орындауда. Соңғы 3 жылда металл құрылымдарын өндіреді. Ұзынша келген материалды қысқартып, қажетті жерін дәнекелейді. Бұл металл қаңқаларын құрылысшылар көп кешікпей облыс орталығында тұрғызылып жатқан нысандарға пайдаланады. Мұнда бөлек металл құю және ағаш шеберханалары бар. Онда 5 саусағынан бал тамғандар ағаштан түрлі қалыптар жасап, оған алюминий, болат және шойынды құйып, сан алуан шағын архитектуралық дүниелер әзірлейді. Осы мақсатқа компания 4 миллион теңге жұмсап, ағаш өңдеу, кептіру және бояу қондырғыларын сатып алған. Биыл өнімнің жаңа түрін шығара бастадық. Темірден орындық, қоқыс жәшіктерін, тағы да басқа шағын архитектуралық формаларды жасаймыз. Жақында Астанадағы ботаникалық бақтың тапсырысын толығымен орындап біттік. Бұдан өзге Достар Нью компаниясы жыл сайын бетон араластырғыш машинаның 30 данасын жинайды. Сондай-ақ, мұнда ауыл шаруашылығы техникалары мен құрылғыларына қажетті саймандар әзірлейді. Былтырғыға қарағанда биыл серіктестіктің өнімдеріне сұраныс 1,5 есеге ұлғайып, өндіріс қуаттылығы 2 есеге артыпты. Үстіміздегі жылы мұндағылар жалпы сомасы 100 миллион теңгенің тапсырысын алған. Бүгінде қаражаттың 80% игеріліпті. Берік Қасен, Владимир Боровков, муниципалдық телеарна. Қазіргі күні Петропавлда мектеп тапшы. Осының салдарынан 4 бірдей білім ошағының шәкірттері 3 ауысымда оқуға мәжбүр. Өзекті мәселені шешу биыл облыс орталығында 2 оқу ордасын тұрғызу жөнінде жобалық сметалық құжат әзірленіпті. Бұл жайлы Нұр Отан партиясының жергілікті филиалында Нұрлы жер мемлекеттік бағдарламасының жүзеге асуы тақырыбымен өткен тыңдалымда айтылды. Солтүстік Қазақстанда Нұрлы жер мемлекеттік бағдарламасы қарқынды жүзеге асуда. Мәселен, осы жылы аталған жоба аясында теріскейде жалпы 200 мың шаршы метр баспана салыныпты. Оның шамамен тең жартысы, яғни 109 мыңы көпқабатты үйлердің үлесіне тиесілі. Нәтижесінде биыл 1300-ден аса жерлесімізге пәтер кілті табысталған. Құрылыс жұмыстарына 8 миллиард 300 миллион теңге жұмсалды. Бұл қаржының басым бөлігі ұлттық қордан бөлінді. Қалған қаражат республикалық және облыстық бюджеттен берілді. Бүгінгі күні барлық соманың 97% игерілген. Келер жылы да өңірде Нұрлы жер мемлекеттік бағдарламасы аясында ауқымды жұмыс атқарылмақ. Аталған жоба бойынша 220 мың шаршы метр үй тұрғызылады. Петропавл қаласына жеке тоқтала кетсек, облыс орталығында жыл басынан бері 136 мың шаршы метр баспана салынған. Әсіресе шаһарда төбесі көк тіреген бірталай көпқабатты үйлер бой көтерді. Биыл Петропавлда 1003 пәтерлік 11 үй тұрғызылды. Осылайша құрылыс жұмыстары өткен жылмен салыстырғанда 66% көп атқарылды. Іске 5 миллиард теңгеден аса қаржы жұмсалды. Салынған баспаналардың 4-еуі жалдамалы коммуналды. Осының нәтижесінде біз пәтер кезегінде тұрған жандардың санын 400-ге қысқарттық. Жиын барысында Петропавл қаласы әкімінің орынбасары Қайролла Ғалиев депутаттарға алда атқарылатын жұмыстарды баян етті. Оның айтуынша, келер жылы облыс орталығында 12 көпқабатты үй бой көтереді. Тұрғызылатын ғимарат
ғимараттардың екеуі жалдамалы коммуналдық нысан болмақ. Бүгінде облыс орталығы бойынша пәтер кезегінде 20 мың адам тұр. Осы ретте депутаттар баспанаға мұқтаж адамдарды үймен қамтуға барынша көңіл бөлу қажеттігін қаперге салды. Бұдан басқа шаһарымызда мектеп тапшы. Салдарынан бірқатар білім ошақтарында балалар үш ауысымда оқып жүр. Осыдан екі жыл бұрын Петропавлда балалар үш ауысымда оқитын мектеп болған жоқ. Қазір олардың саны төртеу. Бұл өзекті мәселе. Сондықтан алдағы уақытта білім ошақтарын тұрғызып, бұл проблеманы шешу керек деп ойлаймын. Қазіргі күні қаламызда бір мектепті тұрғызу жөнінде жобалық сметалық құжат әзірленуде. Нысан Ғабит Мүсірепов, Уәлиханов немесе Мир көшелерінің бойында салынбақ. Одан бөлек биылдан бастап екі оқу ошағы тұрғызылады. Осылайша мәселені түпкілікті шешу көзделген. Тағы жиында халық қалаулылары дәрігерлерді үймен қамту керектігін айтты. Биыл өңірге 74 маман келген. Алайда олардың кейбіріне баспана берілмепті. Салдарынан ақ халатты абзал жандардың теріскейде қалу қалмау әлі белгісіз болып отыр. Ал Нұр Отан партиясы облыстық филиалы депутаты Сергей Тимофеев қаламыздағы ет комбинаты мен Береке ықшамаудандары арасында төте жол салынса дейді. Шаһар басшысының орынбасары депутаттың ұсынысын қарастыратындығын айтты. Байболат Бектемірұлы, Владимир Боровков, муниципалдық телеарна. Кеше түнде қаламыздағы ірі сауда үйлерінің бірінде жалғанған құрылыстық базаның шатыры құлап кетті. Гаша көшесінің бойындағы бұл нысанның жалпы аумағы 1,5 мың шаршы метрді құрайды. Облыстық төтенше жағдайлар департаментінің баспасөз қызметі хабарлағандай, опырылған шатыр сол жердегі екі жүк көлік және бір жеңіл көлікті басып қалған. Апат болған уақытта төңіректе ешкім болмағандықтан зардап шеккендер жоқ. Қазір бұл оқиғаның себептері анықталып жатыр. Бұдан бұлай туберкулезге шалдыққан науқастар ем-домға бұрынғыдай 20 емес, небәрі бір жыл уақыт жұмсайды. Мұндай көрсеткіш өңір дәрігерлері нидерландық импорттырылған препараттың көмегімен қол жеткізбекші. Тілшіміз тарқатып айтсын. Залға түрлі медициналық ұйымдардың мамандары жиналған. Оларға Нидерланды орталық қауымдастығы өкілдігінің мамандары туберкулезге қарсы жаңа медициналық препараттардың тиімділігі туралы айтуда. Нидерландылық препараттардың науқасы санаулы күндердің ішінде емдеп жазатын қасиеті бар көрінеді. Мамандардың сөзіне қарағанда, туберкулезге шалдыққандар ем-домға бұрынғыдай 20 емес, небәрі 1 жыл уақытын жұмсайды. 2018 жылдың 1 қаңтарынан бастап солтүстік Қазақстан облысында дәріге төзімді туберкулез түріне жаңадан емдеу нұсқасы енгізілмекші. Бұл біріккен денсаулық жұмы ұсынған жаңадан емдеу нұсқасы, онда қысқа мерзімді және жеке емдеу нұсқасы. Бұл нұсқа аймағымызда туберкулездің эпидемиологиялық жағдайын нығайтуға, туберкулезге қарсы дәрілердің әсерінің тиімді болуына және ұзақ мерзімді емнің қысқа мерзімді емге ауысуына көп үлесін қосады. Нидерланды препараттары халықаралық денсаулық сақтау ұйымы ұсынған медициналық препараттардың тізімінде бар. Сондықтан импорттық тауардан қорқудың қажеті жоқ дейді дәрігерлер. Солтүстік Қазақстан облысында туберкулез бойынша эпидемиологиялық жағдай бір қалыпты. Аталмыш дертке шалдығушылардың саны жыл сайын 7% кеміп келеді. Былтыр облыстық туберкулезге қарсы диспансерге 413 ауруды есепке алдық. Биыл олардың қатары 370-ті құрайды. Өңір дәрігерлері импортталған препараттар ем қабылдаушыларға оң әсерін тигізеді деген ойда. Берік Қасен, Владимир Боровков, муниципалдық телеарна. Төмен бағалар дүкені. Жұмысшы кентінде светофор сауда орны ашылды. Мұндағы бағалар қарапайым дүкендер мен сауда орталықтары. Тіпті базарлардан 20-40% арзан. Жаңадан ашылған дүкеннің жұмысымен тілшіміз Мағжан Ахмадина танысып қайтты. Жұмысшы кентінің тұрғындары үшін жағымды жаңалық. Ауданда кең жарық, ең бастысы арзан тауарлар сатылатын дүкен ашылды. Мұнда тұрмысқа қажеттінің барлығын тиімді бағамен табуға болады. Мұнда азық-түлік өнімдерінен бөлек азын-аулақ киім-кешек, тұрмыстық химия мен техниканың кей түрін табуға болады. Дүкеніміз жарық, жылы әрі кең. Біздер көтерме және бөлшек сатып алушыларға қызмет көрсетеміз. Және көтерме бағамен алатындарға біраз жеңілдіктер жасаймыз. Негізінен сауда орнында жергілікті тауар өндірушілермен ресей өнімдері саудаланады. Бағалары өзге жерлердегіге қарағанда 20-40% төмен. Өйткені дүкеніміз орташа табысалатын жанұяларға арналған. Бұрын қаңырап бос тұрған ғимарат қалыпқа келтіріліп, мұнда 1990-ның 15 күні светофор дүкені ашылған.
Бұл бренд халыққа жақсы таныс. Қалада мұндай дүкен бар, бірақ бұл алғашқысына қарағанда үлкен. Әзірге мұнда түрлі тауардың 600-ден астам түрі саудаланады. Келешекте олардың санын арттыру жоспарлануда. Дүкеннің ашылғандығына Жұмышы кентінің тұрғындары да қуанышты. Аталған ауданда бұрын мұндай ірі сауда орны болмапты. Цены хорошие, да, цены приемлемые. Бағалары өте тиімді. Өзіме ұнайды, қызмет көрсетуі де жақсы. Ауданға мұндай сауда орындары жетіспей тұрған еді, жақсы болды. Нравится, выбор большой. Маған ұнайды, тауарлар көп, барлығы таза, ең бастысы бағалар арзан. Күнде келіп тұрамыз. Зейнеткерлер үшін дүкеннің ашылуы жағымды жаңалық болды деп ойлаймын. Өйткені мұндағы бағалар көңілге қонымды. Үйдің маңында дүкен болса да осында арзан тауар алуға келемін, әризамын. Дүкеннің Нағос ауданда ашылуының тағы бір оң тұсы бар. Мұнда екі қолға бір күрек таппай жүрген 13 петропавлдық еңбекпен қамтылған. Солардың бірі Юлия Проценко. В день к нам приходит около 1000 человек. Күніне бізге мыңға жуық адам келеді. Негізінен мереке қарсаңында тұрғындар шұжық, кондитер өнімдері мен сусындарды көптеп алады. Дүкеннің нақ осы жерден ашылғаны жақсы болды. Жұмыс тәртібі де ыңғайлы. Ауысып жұмыс жасаймыз. Жалақысы да көңілге қонымды. Тұрмысқа қажетті заттар, киім-кешек, сусындар, макарон өнімдері, шұжық және кәмпиттердің төрт түрін осында табуға болады. Сондықтан арзан бағамен сапалы тауар аламын десеңіз, осында асығыңыз. Светофор дүкені Жұмышы кенті Украин көшесі 211 мекен жайында орналасқан. Ол таңғы сағат 9-дан кешкі 8-ге дейін үзіліссіз жұмыс істейді. Мағжан Ахмазин, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна. Көктемде көппалалы Васильевтер отбасының баспана суда қалған болатын. Қайда барарын білмейді, ал оған жанаяқ көмекке келген гуманитарлық техникалық колледжінің ұжымы оларды жаңа жыл мерекесінің қарсаңында ұмытта қалдырмады. 8 баланы жалғыз тәрбиелеп отырған отанаға олар азық түлік пен отын, ал бүлдіршіндерге тәтті базарлықтарын ала келді. Саят Ермек жалғастырады. Мына аядай ғана баспанада жалғыз басты ана Ольга Васильева 8 бірдей баласымен тұрады. Отағасы оларды осыдан 4 жыл бұрын тастап кетіпті. Бүгін бұл үйді нағыз мереке. Жаңа жыл қарсаңында мұнда Аяз ата мен Ақшақар келіп, балғындарды қуантты. Бүлдіршіндер тақпақ айтып, тәтті сыйлықтар алды. Ольга Васильеваның үйі көктемдегі су тасқынынан тасталқан болыпты. Баспананы қалыпқа келтіруге гуманитарлық техникалық колледж ұжымы қаржылай көмек көрсетіп қана қоймай, жөндеу жұмыстарына білек сыбанып араласқан. Үйдің сыртын қаптап, электр энергиясын тартқан, еденді ауыстырып, пеш салып берген. Сарай мен темір қоршауда тұрғызыпты. Енді міне жаңа жыл қарсаңында да қайырымдылық жасап отыр. Отбасы жаңа жылды жақсы қарсы алу үшін колледж басшылығы қажетті азықтың бәрін алып келіпті. Ананың мұндай жәрдемге айтар алғысы шексіз. Дети, конечно, сейчас еще не могут помогать, стипендию получают. Үлкен балаларым шәкіртақы алады, жәрдемдесуге тырысады. Алайда бұл күн көріске жетпейді. Александр Мерк бастаған колледж ұжымы айтарлықтай көмек көрсетеді. Жөндеу жасап берді. Қыздарым колледжде тегін тамақтанады, киім-кешек, азық-түлік әперіп тұрады. Енді міне жаңа жыл қарсаңында тағы бір қуантты. Балғындарда жомарт жандарға алғыстан жауын жаудыруда. Я не ожидала, вы хорошие люди, вы все это сделали, не знаем, как вас поблагодарить. 8 баланың ең үлкені қызмет етіп жүр, ал кенжесі шағын орталыққа барады екен. Ольга Васильеваның ортаншы екі қызы дәл осы колледжде білім алады. Как выжить такой большой? Мұндай үлкен отбасын асырау оңай емес. Сондықтан қолдан келгенше көмекті аямауға тырысамын. Азын-аулақ тамағымен табысы болсын деп 35 тауық, 2 шошқаны алған алып бердім. Көп балалы отбасыларға жәрдем әрдайым қажет. Барлық кәсіпкерлерді, басшыларды жомарттық жасауға шақырамын. Қазір Ольга Васильева еден жуып күн көріс жасайды, алайда жалақысы небары 25 мың теңге. Тағы алтын алқа үшін ай сайын 15 мың теңге көлемінде жәрдеме қалады екен. Бұл қаражат әрине 8 баланы асырауға жетпейді. Игісі бойжеткен қыздары жаз айларында жұмыс істеп, азын аулақ тиын табады. Жаңа жылды қалай қарсыларын білмей отырған отбасы енді мерекелік түнде шағын дастархан жаймақшы. Саят Ермек, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна. Қазір бізде шағын жарнама, арнамыздан алыстамаңыздар. Қазақстандықтар қонақжай халық екені белгілі. Өте қонақжай. Ең қонақжай халық. Әрине сіздерге осы жағдай таныс шығар. Таршылық. Қазградстрой компаниясы
бұл мәселені шешеді. Және өз тұтынушыларына еркін жоспарланған кең пәтерлерді ұсынуды. Қазақстандық жан енді таршылық көрмейді. Әр бөлменің ауданын өзіңіз анықталыңыз да, жайлылықпен қонақ қабылдаңыз. Казградстрой. Дәстүрлерді сақтай отыра. Ал балалар үйінде жаңа жыл мерекесі қарсаңында жеткіншектерге арнап қайырымдылық кеші ұйымдастырылды. Шараны өткізуге KZKash қоры септескен. Мерекелік шара барысында балалар жаңа жылдық бағдарлама қатысып сыйлықтарға ие болды. Келесі бейне материалда толығырақ. Жаңа жыл мерекесі үлкенге де кішіге де қуаныш пен үміт сыйлайды. Бүгін балалар үйінің бүлдіршіндеріне арналып жаңа жылдық мереке ұйымдастырылды. Қонаққа балалардың көңіл күйлерін көтеру үшін ертегі әлемінен сиқыршы келді. Ол әртүрлі ғажайыптарын көрсетіп бүлдіршіндерді ойнатты. Бізде осында мерекелік шараларға үлесімізді қосуды жөн көрдік. Осы кездесуден ғажап әсер алған балалардың қуанышын бөлісу қандай ғажап. Біздің мақсатымыз осы бүлдіршіндердің әрдайым күліп, қуанып жүрулеріне септесу. Жаңа жыл мерекесін сәнін келтіретін Аяз Ата мен Ақшақар да түрлі байқаулар ұйымдастырып, балаларды қызыққа бөледі. Бүлдіршіндердің көңіл күйлері тамаша, жаңа жылдық мерекені асыға күткендері байқалады. Подарили нам прекрасный новогодний праздник. Жаңа жылдық мерекені ұйымдастырушыларға алғысымды білдіремін. Бізге керемет көңіл күй сыйлады. Мерекені асыға күтудемін. Барлық армандарым орындалады деп сенемін. Мерекелік шара соңында кезетке шыймы тәрбиеленушілерге тәтті сыйлықтармен қатар плазмалық теледидарды сыйға тартты. Дана Сәлімқызы, Владимир Боровков, муниципалдық телеарна. Санта-Клаус, Сақшақар, және Бэтмен. Қиялға жайыпқа толы мерекені бүгін тәртіп сақшыларын балаларды атап өтті. Бұл шараға 10 жасқа дейінгі 750 бүлдіршін жинаған ішкі істер органдарының қызметкерлері оларға тәтті сыйлықтар әзірлепті. Сондай-ақ 400 жеткіншек Аяз Атамен жүздесіп, облыстық драма театр ұжымы дайындаған Шелкунши қойылым тамашалап қайтты. Айта кетейік, жаңа жылдық шырша барысында жеткіншектердің ата-аналары бір күнге қызметтерінен босатылды. Ал алдағы мереке күндері полицейлер күшейтілген режимде жұмыс істейді. Жаңа жыл қарсаңында көп балалы отбасылардың балаларда сый-сияпатсыз қалмайды. Қиял ғажайып мерекеге орай оларға облыстық іскер әйелдер қауымдастығы көңілді ертеңгілік ұйымдастырып, тәтті базарлықтарын таратты. Аяз Ата мен Ақшақар түрлі түсті айшықты киім киген ертегі әлемнің кейіпкерлері. Бұлардың барлығы мына залда жүгірген бүлдіршіндерді құттықтай келген. Олар балақайларға ойындар ұйымдастырып, тәтті базарлықтарын тарту етті. Бұл шыршаға Қызылжар аналары қоғамдық бірлестігіндегі көпбалалы отбасылардың 40-тан астам бүлдіршіндері келіпті. Бүгінгі шырша көпбалалы аналардың балаларына арналып отыр. Іскер әйелдер қоғамы енді бірінші жыл емес, әрқашан осындай елканы өткізіп атады. Балапандар жаңа жыл келе жатқанына қуанып, сол жиналып атыр, өздерінің өнерлерін көрсетеді. Жүректен шыққан қызметтеріміз әрқашанда алға бассын. Бүгінгі шараға шақырту алғандардың арасында Светлана Цыбырт та бар. Нәзік жанда 5 баланы тәрбиелеп отыр. Кенжесі Вероника мен 5 жасар ұлы Максим мерекелік шыршаға қонақ ретінде келсе, 16 жастағы ұлы ертегі қойылымына атсалысты. Көп балалы ана осындай қолдау шараларына ризашылығын айтуда. Дети, конечно, это счастье. Балаларсыз өмірімді елестете алмаймын. Бұл күн біз үшін ерекше. Өйткені жаңа жылды атап өту үшін қайта бас қосып отырмыз. Осындай мереке ұйымдастырып жатқандарыңа алғысымды білдіремін. Көп балалы аналарда құрғыл келген жоқ. Олар кішігірім көрме ұйымдастырып, қолдан жасаған заттары мен тоқылған шұлықтарын сатты. Жалпы Қызылжар аналары қоғамдық бірлестігінде бүгінгі күні 30 көп балалы отбасы бар. Оларға Солтүстік Қазақстан облысы іскер әйелдер қауымдастығы әрдайым көмектесіп, қолдау көрсетуде. Мөлдір Мақышева, Әділ Нұржанов, муниципалдық телеарна. Жаңа жыл қарсаңында Мағжан Жұмабаев атындағы Петропавл гуманитарлық колледжін жанындағы жалпы білім беретін мектеп-лицейдің тұрмыс жағдайы төмен және көп балалы отбасылардан шыққан жеткіншектері сыйлықсыз қалмады. Оларды мектептердің жанынан құрылған қамқоршылық кеңес тәтті сыйлықтармен және мерекелік дастарханмен қуантты.
Қала мектептерінің жандағы қамқоршылық кеңестері осы жылдың күз айында құрылды. Бірлестіктің ата-аналар комитетінен өзгешелігі сол, білім ошағына қаржылай қолдау көрсетеді. Жөндеу жұмыстарына қажетті оқулықтарға ақша бөледі. Жаңа жыл қарсаңында мектеп ішінде туындайтын мәселелерге бей-жай қарамайтын осындай ата-аналарға қошемет көрсетіліп, олардың бірқатары қала әкімінің алғыс хатымен марапатталды. Көп балалы ана Айгүл Сәдуақасова Мағжан Жұмабаев атындағы Петропавл гуманитарлық колледжі жанындағы жалпы білім беретін мектеп-лицейіндегі қамқоршылық кеңесіне мүшелік етеді. Бес оқушының анасы өзгенің баласына қол ұшын беруден аянбайды. Өйткені нәзік жанды, жағдайы келіскен әрбір адам тұрмысы төмен жанұяларға көмектесу керек деп есептейді. Қамқоршының кеңесіне 11 ата-ана кіреді. Әр мемлекеттерге іс-шараларға көмектесіп, балаларға лицейға ремонт қаражат керек болған жерге соларға көмек көрсетеміз ата-аналар. Осы мектеп-лицейдің қамқоршылық кеңесі түрлі мерекелерде оқушыларға шағын концерт ұйымдастыруды дәстүрге айналдырған. Тұрмыс жағдайы төмен және көп балалы отбасылардан шыққан жеткіншектерді де ара-тұра сыйлықтармен қуантып тұрады. Бұл тартулар жомарт ата-аналардан түскен ақшаға алынады. Ата-аналарға осындай сыйлық үшін өте қатты ризамын. Өзім үскесін дәрігер болғым келеді. Осы емделе алмай жүрген адамдарға өзімнің қол ұшымды бергім келеді. Жан де сіздерге барлықтарымызға айтқым келгені ол жаңа жылдарыңыз құтты болсын. Осылайша көп жетістіктерге жете берейік. Келе жатқан 2018 жаңа жыл мерекесімен құттықтаймын. Менің оқуым жақсы, беске оқимын. Мен болашақта бизнесмен болғым келеді. Ата-анадан айырылған балаларға, жетім балаларға көмектесемін. Міне кезекті рет Мағжан Жұмабаев атындағы Петропавл гуманитарлық колледжінің жанындағы жалпы білім беретін мектеп-лицейдің оқушылары кең дастархан басына жиналды. Бұл да қамқоршылық кеңестің жаңа жыл мерекесіне орай жасаған көмегінің бірі. Берік Қасен, Владимир Боровков, муниципалдық телеарна. Жасөспірімдердің екінші республикалық қысқа ауыл ойындары өз мәресіне жетті. Бүгін теріскей төрінде 4 күнге созылған сайыстың жүлдегерлері марапатталды. Жарыс жеңімпаздарына кубок, медаль және дипломдар табысталды. Тақырыпты әріптесім Байболат Бектемірұлы сабақтасын. Жасөспірімдердің екінші республикалық қысқа ауыл ойындары 1990-ның 25-сінде басталды. Содан бері облыс орталығында еліміздің 6 өңірінен келген 100-ге жуық ұл-қыз спорттың 4 түрі бойынша бақталастырды. Соның ішінде президенттік көп сайыста жерлестеріміз қарсыластарынан оқ бойы оза шығып жеңімпаз атанып отыр. Президенттік көп сайыста солтүстік Қазақстан облысы бірінші, қостанайлықтар екінші орын иеленді. Жергілікті спортшылар басты қарсыластарынан 201 ұпаймен басым түсті. Ал қола медальді ақтөбелік жастар еншіледі. Жалпы жарыс жоғары деңгейде өтті. Бұдан бөлек спорттық бағдарлау, конькимен жүгіру және шайбалы хоккей сайыстарында да солтүстік қазақстандық жастар жеңіс тұғырының бірінші сатысынан көрінді. Осылайша жерлестеріміз жасөспірімдердің екінші республикалық қысқа ауыл ойындарында жалпы құрамалық есепте бірінші атанды. Ал екінші орынға қостанайлықтар табан тіресе, үшінші орынды Алматы облысының құрамасы еншіледі. Жарыс біздің құрама үшін сәтті өтті. Жалпы құрамалық есепте бірінші орын иеленіп отырмыз. Бұл ретте өңір спортшыларының еңбегін атап өткен жөн. Олар ұзақ дайындалып жеңімпаз атанды. Бұған әрине қуаныштымыз. Айта кетейік, сайыс жүлдегерлеріне кубок, медаль және дипломдар табысталды. Байболат Бектемірұлы, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна. Бүгінгі жаңалықтар қоржынына келіп түскендер осы, арнамыздан алыстамаңыздар. Ауа райының демеушісі Аквафор, суға арналған сүзгілер. Желтоқсанның 29-ы бейсенбі күнге арналған ауа райы болжамы. Күндіз сынап бағанасы 0 градусты көрсетеді. Түнде минус 1 градус суық болады. Қар жауады, батыстан соққан желдің жылдамдығы секундына 3 метрге дейін жетеді. Ауыз суды зауыттарда өндіреді. Бірінші ол құмнан, тұнбалардан, механикалық ластанулардан және еріген заттардан тазартылады. Одан кейін суды кері осматикалық мембранамен тазартып минералдайды. Соңында ұзақ уақыт сақталатын суға консервант қосады. Су бөтелкелерге құйылып, дүкендерге жеткізіледі. Мұндай су таза, бірақ өте қымбат. Оны 10 есе арзан бағаға алуға болады ма? Болады. Ол үшін су тазалайтын зауытты сіздің ас үйіңізге орнату қажет. Енді бұл мүмкін.
Танысыңыздар. Аквафор Марион. Бұл таза, жұмсақ, премиум класты ауыз судың тура сіздің үйіңіздегі шағын зауыты. Аквафор Марион су тазалаудың зауыттық технологиясын толықтай қайталайды. Бірінші және екінші кезеңдерде су механикалық қоспалардан тазартылады. Үшінші кезеңде керосматикалық мембрана барлық қауіпті ластануларды толықтай жояды. Су жұмсара түседі және сіз енді ешқашан шайнекте тат көрмейтін боласыз. Төртінші кезеңде су магний ионымен екі есе байытылады. Аквафор Марион суды бөтелкеленген судың үздік маркалары деңгейінде жасайды. Тіпті олардан да асып түседі. Аквафор Марион. Премиум класты ауыз су сіздің үйіңізде.